Сауда күмбездерінде гильдияларына қарай топтастырылған дүкендер бар және бір кездері Бұхарада болған бесеуден үшеуі ғана қалады. Олар: ақша айырбастаушылардың күмбезі, Таки Сарафан, Сатады екен, мінекей. қалпақшылар күмбезі, Таки Тилпак Фурушан, және зергерлер күмбезі, Сомен Заргаран. Ескі тастан жасалған бұйымдар елдің ең жақсы туындыларын: кілемдерді, миниатюраларды, зергерлік бұйымдарды, жібектерді және ағаш шеберлерін зерттеуге болатын салқын атмосфераны сақтайды. Дәстүрлі дағдыларды жаңғыртуға ұмтылған қолөнершілермен араласудың қызықты мүмкіндігі туындайды. Идемте, сушеная дыня, омолаживающие бананы. Нервы успокаивают, сигареты, летающие тарелочки.